Assalamu alaikum, kadirmen köpçülük. Bugün 2021 yılının Nauruz ayının 30'u. Keşe Nauruz ayının 29'u günü Lazat Chapashova'nın bir söylegen audiosunu estip kaldım. Lazat Chapashova sol audiosunda mına 50 günden beri Kıtay konsulluğunun altında özünün jazıksız kamalgan tuğustarına jazıksız kukuklar şektelgen otbası müşelerine adildik tenglik sürap turgan bolatın solarga o jerge Kıtay elçiliginin altına bargandarın dürüst bolmadı. Sendir arandatuvçısıңдар, bildirüvçisiңдар. Sendirdin istegendering zansız pikirleringdi başka jerge barıp bildiriңдар. Degele olardın Kıtay elçiliginin altına, Kıtay konsulluğunun altına baruularına kedergi jasagan polisilerdi olar dürüst istedi. Olar elçilikti korgoğa mindetti. Tipti olar polisiler jağı apaylarımızdın jambastarından tüyüp turup сүйреп алып кету керек еді деген пікір білдірген. Лазат Чапашева өзін заңгермін деп таныстырады. Онда заңгер болсаң мен айтайын Лазат. Халықаралық заңдар бар. Халықаралық заңдар бойынша мейлі қайсы елдің елшілігі болсын, сол елшілік сол мемлекетке уәкілдік етеді. Сол мемлекеттің қазақша айтқанда бір мемлекеттің басқа бір мемлекеттегі отауы есептелінеді елшілік немесе консулдық. Ал енді туыстары Қытайда жазықсыз қамалған кісілер өзінің өтініштерін өзінің туыстарын сұрау үшін Қытай елшілігінің немесе консулдығының алдына бармай олар қайда барады? Албат енді далаға барбай қалай ма? Бірінші. Екіншіден қандай заңда, қандай халықаралық тәртіп тізімдерде көрдің елшіліктің алдына барып өз пікірін айтуға болмайды деген. Бүкіл елде, бүкіл әлемде өз пікірін білдіретін адамдар басқа бір мемлекетке өзінің ой пікірін білдіргісі келсе, сол елшілік, сол елдің елшілігіне барып айтады пікірін. Ал енді құттықтайтын немесе қолдау білдіретін жағдайда да сол мемлекеттің елшілігінің алдына барып, сол мемлекетті, сол елшіліктің жіберген, сол елшілікті жіберген мемлекетке қолдайтынын білдіреді. Ал енді сол үйткені ол осы мемлекеттегі уәкілі болып есептелінеді. Ал олардың туыстарын жоғалтқан адамдардың, туыстарынан айырылған адамдардың Қытай елшілігінің, Қытай консулдығының алдына барып өз пікірін білдіруі қайсы заңға қайшы? Ол ешқандай да заңға қайшы емес. Бірінші. Екіншіден полицейлер олардың жолына кедергі болды дейік. Біз полицейлерге, нағыз ата жұрт еріктілері полицейлерге ештеме айтып жатқанымыз жоқ. Айтсақ көлденең халық айтып жатыр. Ал біз ешқайсы полицияны бұның теріс болды дегеніміз жоқ. Полицияның оларды қорғауға, олардың амандығына кепілдік етуге міндеті. Оны біз ешқашанда жоққа шығарған емеспіз. Баяғыда қазақ атам айтып тастаған, елшіге жау жоқ. Елшіге біз жау жоқ екенін жақсы білеміз. Бірақ та елшіге жау жоқ деген сөз, елшінің бетіне қарама, өз пікіріңді айтпа. Елшінің дегені болсын, елшіні мойныңа мінгіз, елші тайраңдап жүрсін, сен сол елшінің амменен, елшінің айтқанымен жүр, сол елші осы келген елді билеп төстесін деген жоқ. Ондай біздің баяғыда атабамыз да оған жол қоймаған, және біз де оған жол қоймаймыз. Біз керек болса өз пікірімізді айтамыз. Әрине бейбіт жол. Мен осы адамдық құқық, қазіргі заманауи адамдық құқықтың негізінде біз өз пікірімізді айтамыз. Сонымен бірге елшілікке қандай қауіп төніп тұр? Елшілікке ешқандай да қауіп төніп тұрған жоқ. Елшілікке тас лақтырса, анау мынау деген сияқты әңгіме болған. Кім елшілікке тас лақтырды? Жаңағы өздерінің туыстарын сұрап жүрген тәтелеріміздің қолында өзінің сол жоғалтқан туыстарының суретінен басқа ештеме жоқ қолдарында. Олардың қолдарында тас та жоқ. Олардың қолдарында басқа ешқандай да артық зат жоқ сол суреттен басқа. Ал енді елшіге содан олардың туыстарының фотосын көтеріп тұрғаннан елшіге қандай қауіп? Ешқандай да қауіп жоқ ол жерде. Тіпті сол тұрған тәтелеріміз карантин тәртібін де бұзған жоқ. Қарап тұрсаңыздар, олар аралық сақтап тұр. Бір-біріне жақында тұрған жоқ. Неге? Осы мемлекетіміздің карантин тәртібін бұзбайық деп олар сол тәртіп бойынша тұр. Ал енді тіпті карантин тәртібін сондағы тұрған полицейлердің өзі бұзып тұр, керек десе. Полицейлер жақын-жақын тұр. Ал жаңағы тәтелеріміз аралық сақтап тұр.
Bunun özü de olardın özü, bizden memleketin zan tertibin kürmettep tırganın belgisi emes be? Al endi, elçige tispe gerek, elçige söyleme gerek degen. Elçi özünün atına say bolu kerek, çınmenin de elçi bolu kerek. Osı ek memleketin arasındağı bolgan türlü jağdaylarda. Meyli sayasi bolsın, meyli ekonomikalık dauşar bolsın, meyli adam tukuk meselesi bolsın. Elçinin mindeti sol meselelerde ışıktırmay uağında diplomatik jolmen şeşu, atsalsu. Yani beybit jolmen şeşuge öz ülesin kosu. Yani iki elden jaksı bolgan, silastıkpen bolgan karım-katnasın damıtu. Al endi bizdegi Kıtay'dan elçisi bolsın, meyli konsulduğu bolsın sol mindetlerin atkarıp oturma. Olar eğer de öz elçilik mindetin jaksı atkargan bolsa, Kıtay'da kazaklarının jağdayı mınday ayanıştı bolmas edi. Әрине олар өз міндеттерін атқарып отырған жоқ. Тіпті біз білеміз Жаңшаудың осы мәселе жөнінде талай жылдан бері одан бұрынғы елшілерде адам құқық мәселесін жоққа шығарып, ешқандай да ол жердегі қазақтардың құқығы тапталып жатқан жоқ деп жоққа шығарып келді. Оны шешуге талпынған жоқ. Осы адамдық құқық мәселесін Шығыс Түркістанда болып жатқан адамдық құқық мәселесін жасырып жабумен айналысты. Және оны көтерген сол бауырластарымыздың, қандастарымыздың құқығы тапталып жатыр деп көтерген Серікжан Біләшті, нағыз ата жұртты арандатушылар Қытай менен Қазақстанның ортасына іріткі салушы деп айтып келді. Егер де осы Жаңшау бастаған Қытай елшілігі, консулдығы осы мәселені әу баста ушықтырмай дипломатиялық жолменен шешкен кезде біз де ол мәселеге бүйтіп араласып, бүйтіп халықаралық деңгейге көтерілмес едік. Онда баяғыда шешілер еді, құдада тыныш, құдағида тыныш болар еді. Бұның барлығы да сол елшіліктердің тікелей жауапкершілігінен. Тіпті сол елшілік қызметкерлерінің талай қазақты алдап, осында жүрген, аман есен, осында келіп алған қазақтарды, сенің паспортың қиылмапты, сенің сол кезде НОПсың сөгілмепті, яғни регистрациядан шықпапсың Қытайдан, барып соны дұрыстап кел. Не болмаса пенсиясы тоқтап қалған адамдарды осы жерден бітіріп бермей, карточкасының, пенсия карточкаларының уақыты бітіп кеткен адамдарды осы жерден бітіріп беруге атсалыспай, Қытайға барып бітіріп қайт деп алдап Қытайға жіберіп, сонда ұстап беріп отырды. Бұған біздің дәлеліміз жеткілікті. Сондықтан бұл жерде елшіні қорғау керек, елшіні сөйту керек, елшіні бүйту керек деген сөз болмау керек. Елші өз міндетін атқарып жатқан жоқ. Сонымен бірге, егер де олар жақсы бұрынғы өткен нәрсе өтті, өткенге салауат дейік ал. Осы 50 күннен бері Қытайдың бірде бір уәкілі, елшіліктің немесе консулдықтың уәкілі осы кісілерменен, сыртта тұрған кісілермен жолығуға талпынған жоқ. Олар қайта кедергі жасады барынша. Бірінші күннен бастап жаңағы ол жерде телефон байланысы істемей қалатын кедергі жасады. Содан кейін бір бас ауыртатын белгісіз затты апарып ол жерде ана кісілер бас айланып құлағаны сол. Ол жерде адамның денсаулығына зиянды бір нәрсе істеді. Мен оны түсінбеймін не болғанын, бірақ сол жерде 3-4 адамның бас айланып құлады. Сөйтіп кедергі жасады. Ал енді олар үйтіп кедергі жасағанша неге солар менің шығып сөйлеспейді? Олардың ойы таза болса, шын елшілік міндетін атқарғысы келсе, неге бір адам шығып солардың сендердің жағдайларың не болды деп сұрамайды? Ешкім де сұраған жоқ. Олар тығылып отырды да. Себебі олар шыға алмайды. Олар шыға алмайтыны, олардың айтқаны ақиқат. Олардың туыстары жазықсыз сотталған, жазықсыз құқықтары шектелген, жазықсыз үй қамағанда отыр, жазықсыз өз отбасынан бөлініп отыр. Сондықтан олар шығып айтатын ешқандай беті жоқ. Қазақша айтқанда олар қара бет болып отыр. Олар шыққанмен де сол тәтелерімізге айта қоятын ештеңесі де жоқ. Сөйтіп жүрген тәтелеріміздің жан басынан тепсін деп не көрінді соған сонша ләззат? Олардың туыстары Қытайда жазықсыз зардап шексе, ал енді өздері осында зардап шегу керек па? Бұл қандай ақылға сияды? Ал енді ләззат Жапашева тыңда, мен сен жайлы тағы да біраз ақпараттар айта кетейін. Өткенде мен қоғам белсенділерімен әңгімелесіп қалдым. Қоғам белсенділері дегенде кейбіреулер жаңағы алданатын жаңағы ойыншық белсенділер емес. Мен шын белсенділерді айтып отырмын. Шын осы елді түзейік, осы елді бір тура жолға салайық, өз үлесімізді қосайық деген шын белсенділермен әңгімелесіп қалдым.
Sonda menin bir tan kalganım. Osı Ләззәт Жапашева sol besenlilerin arasına barıp ertkı salgan eken. Salıp da jürekin, solun kesirinen sol koğam besenlilerin arasında ertkı payda bolıp, ekige bölünüp ketken görünedi. Oğan osı Ләззәт Жапашеваның еңбегі тынақшаның ішінде орасан көрінеді. Олар осы әңгімен айтқан кезде мен өте таң қалдым. Себебі 2019 жылы біздің ішімізден қайта-қайта сатқын шығып бөлінген кезде біз күзде қайтадан нағыз ата жұрт болып жұмыс бастаған кезде Ләззәт Жапашева күйеуі Жеңіс екеуі қайта-қайта бізге келгіш болып кетті. Осы Ләззәт бізге келген кезде нағыз ата жұртқа қолдаушы болып қолдаймын деп біздің офисқа келген кезде мен 1-2 күннің ішінде Ләззәттің бізді тағы да бөлу үшін келгенін білген болатынмын. Әрине ол менің ақылдылығымнан емес, мен ақылды сезгірлігімде біліп қалған жоқпын оны. Сол Ләззәт пенен күйеуі Жеңістің ақымақтығынан білдім. Себебі олар келген күні келе салып мен танысқанына көп болған жоқ. Әңгімені мынадан бастады. Сенің қасыңда жүрген Әбілқайыр Төлеухан мен Гүлжан Тоқтасын деген олар деген жаңағы саған бағынбайын деп жатыр, сенен бөніп шығайын деп жатыр, олар сені сыйламайды, сені адам құрлы көрмейді, сені олардан құтыл, оларды қуып шық, қасыңда біз боламыз деген сөзді қайталаумен болды. Ләззәт сол кезде күйеуі екеуі Талдықорғаннан апта сайын келеді біздің офисқа. Апта сайын келгенде, сонда 300 шақырым жол жүріп келгенде айтатын сөзі басқа емес, тек осы. Әбілқайыр Төлеуханұлы менің Гүлжан Тоқтасынды маған жамандау. Яғни оларды өз қасыңнан аласта, олардан құтыл, құтылмасаң саған жау болады деген сөздер болатын. Осыны айту үшін арнаулы келеді, басқа сөз болмаса да. Ал енді Ләззәт ол сөзін айтып болып кетуге ыңғайланған кезде Ләззәт шығып кетеді. Ал оның күйеуі Жеңіс Рамазан. Тілек Ниязбек менің жерлесім, мен оны жақсы білем. Тілек Ниязбек Қытайдың шпионы, сен осы Тілекті қасыңа жолатпа деп ол осы сөзді айтады. Сонда екеуі келіп менің қасымдағы ең сенімді серігім болған. Осы Қытайдағы қазақ мәселесін құтқаруда менен бұрын кірісіп әл талай еңбек сіңірген, өз қарабастарын ойламай, осы сол зардап шеккен халыққа бір пайдамыз тисін деп бар күшін аямай жүрген осы үш азаматты жамандаумен болатын. Мен сол кезде Ләззәт Жапашеваның арам пиғылдағы адам екенін түсінген болатынмын. Бірақ сол кезде неге біз Ләззәтті қасымызға жолатпай қоймадық? Әрине, біз білдік, түсіндік, бірақ біздің ұстанымымыз былай. Біздің нағыз ата жұрттың ұстанымы, әрқандай адам мейлі шын болса да, мейлі өтірік болса да қолдаймын деп келсе, біз оның кеудесінен итермейміз. Тек қана ол сол адам өзі ашық жаулыққа шығып бізге қарсы шықпайынша, біз оған сен кет, сен өтірік жүрсің мұнда демейміз. Сондықтан біз қасымызда жүре берсін дедік. Және де Көкбазар жақтан офис алған кезде Ләззәттің компаниясының атын пайдаланғанымыз үшін, бірақ та оның арендасының барлығын осы халықтың берген көмегімен өзіміз төледік. Ләззәттің бір тиын ақшасы шыққан жоқ. Біз сол халықтың көмекке берген ақшасымен төлеп отырдық. Ал енді өстіп Ләззәт нағыз ата жұртты қолдаушы, Қытайдағы қандастарымызды жоқтаушы болып жүре берді. Оған уақыт созыла берді. Ал енді мына жағдайға келген кезде Ләззәт өзінің маскасын шешіп кім екенін ашық білдірді. Ол қандай жағдай дегенде, біз қаржылық, нағыз ата жұрт қаржылық қиындыққа тап болып, қайта-қайта осы қаржы мәселесіне тіреле берген соң, біз бір қор құруды шешкен болатынбыз. Бір қор құрайық, қор құрмасақ мынау экономикалық қиындық қайта-қайта осы істерімізге кедергі болып жатыр деп, бір қор құруды шештік. Сол кезде ақылдасамыз деп жиналдық. Бір кафеге жиналдық. Оның ішінде біздің нағыз ата жұрттың мүшесі бар. Ләззәт күйеуі Жеңіс екеуі. Ләззәт Жапашева менен Жеңіс Рамазан күйеуі екеуі келіп қатысты. Сол кезде мынандай жағдай болды. Ал сол құрылатын қордың төрағасы мен Бекзат Мақсұтхан,
Kalman koş çıkıt, ikimiz bol belgilerini verdik neyse. Тең төраға болып. Себебі біреуіміз басшы, тағы екіншісі адам, оны бақылау керек болды. Солай деп шешкен болатынбыз. Ал енді ләззаттың талабы тең төраға үшеу болсын. Үшіншісі менің күйеуім Жеңіс Рамазан болсын деді. Ал жақсы. Оған қарсы болғанбыз жоқ. Одан соң оның сол қордың заңгері өзім болайын деді. Екі соныменен ол сол қордың бухгалтері менің бір таныс Оғыр сұлтынан болған бір патрушкам бар, сол бұғалтыр болсын деді. Өш, және де сол қордың адамына барып кеш оқып келді қағаз жұмысына менің қызым болсын деді. Сонда бір отбасынан, былайша айтқанда, бір отбасынан немесе бір отбасында тәуелді адамдардың ішінен төрт адам сол қордың ішіне кірмекші. Сонда ол қор кімнің қоры болады? Назат үштің қоры бола ма? Жоқ, Ләззат Жапашеваның жеке қоры бола ма? Әрине бұған біздің Нағзаташтың мүшелері келіскен жоқ. Соныменен бұл қор құру мәселесі сол жерде қалды. Осыдан кейін ақ, осы қор құру мәселесі тоқтап қалып, қаннан кейін ақ Ләззат бізге жауап алып шыға келді. Осыдан ақ көрініп тұр ғой, Ләззаттың мүдде үшін немесе басқа бір тапсырмамен жүргені. Егер де шын жаңа қиналғандарға көмектесем дейтін болса, ондай мүдде, ондай экономикалық мақсатпенен ренжісіп бізге жауап болмау керек еді. Ләззат Жапашева содан бастап Серікжан арандатушы, нағыз ата жұрт, елдің ел арасын ірітуші деген өсекті жаппай таратумен, аудио сөйлеумен айналысты. Кейде жазады, осындай бізді қаралау әрекетін бастап кетті. Сонымен бірге кешегі аудиосында Қытайдағы ұсталып қамалып жатқан қазақтар Серікжан Біләштің кесірінен қамалып жатыр деген уәж айтқан. Қытай Коммунистік партиясының әу баста 49 жыл құрылғаннан бері қан құйлы саясатпен халықты қырғындап келе жатқанын бүкіл әлем біледі. Арғысын айтпай ақ қояйық, 99 жылы Фалун Гонг мүриттерін қырғындауы соның бір дәлелі болса, ал 2000 жылдан кейін тибеттерді қырғындауы. Одан кейін ұйғырларды қырғындауы осының дәлелі. Ал қазақтардың жазықсыз ұсталып, жазықсыз сотталуы Серікжанның лекциясынан болды дейтіндерге айтарым. Ал осы Фалун Гонг мүриттері, тибеттер және ұйғырлар Серікжанның лекциясын тыңдады ма? Серікжан соларға қашан лекция арнап еді оларға? Бұл Серікжанның лекциясынан емес, Қытай Коммунистік партиясының жоспарлы түрде жүргізіп келе жатқан мақсатты қырғындау екенін түсінуге болады. Ләззат Жапашева және де Украинада жатып ап сөйлеген бір жігіттің лайық болмаған сөзін Серікжан Біләш сөйлетіп отыр, нағыз атажы сөйлетіп отыр деп бізге жала жауып отыр. Ал соны Еуропада жатқан адамның не сөйлейтіні өз еркі өзінде. Егер де тергегіш болсаң, қозғағыш болсаң, сол айтқан жігіттің өзіне сөйлес. Онымен біздің ешқандай да қатысымыз жоқ. Е, ол қиналған кезде біз өз қолымыздан келген көмегімізді аяған жоқпыз. Себебі ол да қазақтың баласы. Ал енді ол өзінің сөйлеген сөзіне өзі жауап береді. Біз кімге жанассақ, соның іс-әрекетіне, әрбір сөзіне біз жауап береміз деген ешқашан біз ондай уәде берген жоқпыз. Біз қиналғандарға көмектесеміз. Ал енді ол адамдар, бізден көмек алған адамдар біздің мүшеміз болып кетті деген сөз емес. Сондықтан әркім өзінің істеген ісіне, сөйлеген сөзіне өзі жауап береді. Оның жауабын бізден сұрама, оның жаласын бізге жаппа, Ләззат Жапашева. Жаңа сөзімнің басында айттым, Ләззат Жапашева өтірік қоғам белсендісі болып, мына қоғамдағы шын белсенділердің арасына барып, оларға іріткі салып, оларды ішінен ыдыратып, екіге бөліп тынғанын. Ол жерде Ләззат Жапашева оларды бір-бірімен араздастырып, қоғам белсенділерінің біріне-бірін арасында күдік тудырып, аяғында мақсатына жеткен. Бірақ Ләззат Жапашеваның бір өкінетін жері, ол нағыз ата жұртты өзі ойлағандай бөлшектей алған жоқ. Ол сол 2019 жылы біздің нағыз ата жұрттың арасын тағы да бір рет бөліп, халыққа сүйкімсіз көрсету мақсатымен келген болатын. Бірақ Құдай оңдап, біз оның өсегіне сенген жоқпыз,
азгыруна лескен жокпуз. Содуктан Лаззат Жапашева нагыз ата жүттү бөлчөктеймин деп келген максатына жете алмай, содон кийин барып табанын жалтыраткан болатын. Жана да Лаззат Жапашева Сегиржан Билашты, Гүлжанды жана нагыз ата жүттүн башчыларын баарлыгынын да мүшөлөрүн кос, баарлыгын кол аягын кысын деп түрмөгө жабуу керек, көздөрүн жоюу керек деген сөздөр айтыпты. Лаззат Жапашева, мен саган айтайын. Биз нагыз ата жүт шыны менен де казактын камын ойлаган уюм экенибизди бүкүл казак биледи. Бүкүл алем биздин нагыз кукук коргоочу сендер сыякты маймыл эмес экенибизди биледи. Сондуктан сен сыякты көрө алмайтын немесе сен сыякты өтүрүк белсенділердин айткан сөзүнө бола бизге эч ким ондай истемейди. Ал истейбиз деген адамдар олар да ойлансын. Биз нагыз ата жүрт халкара таныган әлем билген уюмбуз. Бизге анау мынаудын тиси батпайды. Казыр турмак 2019-дун өзүндө бизге тисин батырам деген Кытайдын өзүнүн тиси батпаган. Ягъни жаратуучу Алла бизди колдоп тур. Жаратуучу акыйкатты колдоп тур. Сондуктан бизди айтып жиберем, бүйтүп жиберем деген менен коркута алмайсыңдар. Биз одан әлде кашан өтүп кеткенбиз ондай деңгээйден. Будан жаман күнүмдө тойго барган деген экен. Биз будан кыйын кездерден де аман эсен өткөнбүз жаратуучунун жардамы менен. Алды де биз осы жеңиске жеткенше алга карай жүрө беребиз. Жаратуучу бизге жардам берет деп сенебиз. Жана биз соңга дейин күрөсөбүз жана соңку жеңис биздики болатынына биз сенимдибиз Алла кааласа. Сондуктан бизди коркутам, үркүтөм не болмаса баскадай бир кастык жасаймын деп әуре болмай ак кой Лаззат Жапашева. Эң жакшысы тыныч гана үйүңдө отурганың дурус болот. Ал бизге сен сыякты өтүрүк белсенділер, өтүрүк улутчулдар, өтүрүк отаншылдар кедерги боло алмайды. Сиздерге болгон жагдайды болгонундай кып кыскача түшүндүргөн нагыз ата жүрт эркектеринин жетекчиси Бекзат Максутканулла.